камера, мотор. Бұл бұйрықтар берілгеннен кейін кез келген актер режиссердің дегенімен жүріп, айтқанымен әрекет етуі тиіс. Ал оған көнгісі келмейтіндерге түсірілім алаңында орын жоқ. Жас актер Хазірет Ержанов та дәл осындай қиындыққа тап болған екен. Режиссердің көңілінен шықпаған оның қай рөлі? Жас актер Хазірет Ержанов алғашқы түскен фильміндегі образ үшін жиі қысылады екен. Себебі сымбатына сеніп келген сері түсірілім алаңында сан мәрте сүрінген. Сол қателіктер үшін режиссердан да жиі сөз естігені бар. Жиі емес, осы күні жиі емес. Себебі ол өмірдің ағымы деп ойлаймын. Менің әрбір жасаған ісім дұрыс емес болса, өлшеймін де, орын дұрысаймын ғой кейін. Ал Санұржан Сүлейменов режиссерлардың көңіл күйін түсірмеуге тырысатын көрінеді. Түсірілім барысында бір профессионалдық жағынан дұрыс емес нәрсе жасаса, әрине ол режиссердің көзқарасына кедергі жасайды. Сондықтан көбісі ашуланады. Ес білгелі түсірілім алаңында жүрген ол бала кезінде режиссердің тілін алмаған үшін естіген ұрсын әлі ұмытпапты. Есімде 13 жасымда рэпер баланы ойнаған. Және де режиссердің көзқарасы бойынша рэпер ондай емес деген бір кішкене ұрыс естіліп қалдық. Әбунәсір Серіков айыпты актерларға айғайлай алатын режиссерларды құптайды. Себебі түсірілім алаңының қожайыны да әр сәтті дубльді көруші де сол дейді. Бүгінде біраз кинода бой көрсетіп жүрген Әбунәсір сан режиссермен қызу пікірталасқа да түскен көрінеді. Бәрі қызба. Себебі ол адам пенде болғаннан кейін қызба болады ғой. Қызба болмаса ол режиссер бола ма? Ол өзінің өз көзқарасы болады. Ол сценарийді оқығанда ол былай көреді. Мысалы мен сценарийді оқығанда былай көремін. Сондықтан да ол қызба болады. Бәрі режиссерлер қызба. Сәт сайын түрленетін қызба мінез шығармашылық адамдардың бәріне тән қасиет секілді. Бұған ет үйренген актер, режиссер біткен бірде арас, бірде тату жүріп жұмысын істей бермек.